Қазан айының 21-де әлем елдері сүт бездерінің қатерлігі ісігі туралы ақпараттандыру күнін атап өтеді. Жыл сайын тек Павлодар облысында қауіпті кеселге шалдыққан 250-ге тарта әйел тіркеледі. Олардың көпшілігінде ауру ерте бастан анықталады. Дегенмен науқастардың 15% онкологиялық орталыққа ауруы әбден асқынғанда түседі екен. Павлодардың сауатты өмір салтын қолдау орталығы нәзік жандыларды аурудың алғашқы белгілеріне назар аударуға шақырады. Сүт бездерінің қатерлі ісігін тудыратын жағдайларды қыз-келіншектер білуі тиіс. Біріншіден тұқым қуалайды. Жас ұлғайған сайын ауруға шалдығу тәуекел артады. Дұрыс тамақтанбау, артық салмақ, зиянды әдеттер, сондай-ақ баланы кеш көтеру мен оны емізбеу ауруды тудыратын факторлар болып табылады. Важный профилактика является это. Әйел адамға айына бір рет сүт бездерін тексертіп тұруға кеңес беріледі. Кеудесінде пайда болған түйінді олар әдетте өздері анықтайды. Мұндай жағдайда шұғыл дәрігерге көріну қажет. Павлодардың салауатты өмір салтын қолдау орталығы ақпараттандыру жұмыстарын білім беру мекемелерінен бастады. Ал қалалық емханалар скринингтік тексерулер өткізу үстінде. Мен осында 15 жылдан бастап қаралып жүрім жыл сайын. Поликлиникаға келген кезде аса очередь болмайды. Медбикелер мен дәрігерлер өзі жақсы ықыласпен қарайды. Ал маммографиялық зерттеулер аурудың алдын алудың ең маңызды кезеңі. При обнаружении каких-то изменений. Сүт бездеріндегі ісікті ерте бастан анықтауға бағытталған республикалық шара барысында маммография деп аталатын скринингтік зерттеу жүріп жатыр. Сүт бездері өзгеріске ұшыраған науқастар қосымша тексеруден өтеді. Ол үшін онкологиялық орталыққа жіберіледі. Салауатты өмір салтын қолдау орталығы облыстың онколог мамандарымен қоян-қолтық жұмыс жасайды. Олар қыз-келіншектерге міндетті түрде скринингтік тексеруден өтуге кеңес береді. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Миницкий, Хабар 24, Павлодардан. Қазақстанда халықты сапасыз денсаулыққа тіпті өмірге қауіп төндіретін тауарлар мен көрсетілетін қызметтерден қорғайтын тұтас саясат жоқ. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев биылғы жолдауында осылай деді. Сондықтан үкіметке қажетті шаралар қабылдап, осы жұмысты ретке келтіруді тапсырды. Бұл тұтас елді толғандырған мәселе. Ұлт саулығы мемлекеттің басты басымдығы. Бұл қазақстандықтар сапалы азық-түлікті пайдалануға тиіс деген сөз. Келесі жылдан бастап тауарлар мен көрсетілетін қызмет сапасын және қауіпсіздігін бақылау комитеті жұмысын бастауға тиіс. Оның қызметі ең бастысы азық-түлікке, дәрі-дәрмекке, ауызсуға, балалар тауарына медициналық қызмет көрсетуге сараптама жүргізуді қамтитын болады. Астана мектептеріндегі асханаларға келесі жылы бейне камера орнатылуы мүмкін. Қалалық білім беру басқармасының бұл бастамасы жүзеге асса, ата-аналар балаларға арналған астың қалай дайындалып жатқанын онлайн түрде бақылай алады. Бұл туралы бүгін басқарма басшысы мәлімдеді. Айта кетейік, елордадағы 85 мектептің барлығында оқушылар тамақтанатын асхана бар. Былтыр оларды тексеру барысында бірқатар заң бұзу деректері анықталып, 14 директор тәртіптік жауапкершілікке тартылған. Қаламызда ресми түрде тамақтану сапасын бақылайтын ведомствоаралық эксперттік топ құрылып отыр. Оның басты мақсаты мектептердегі тамақтану сапасын тексеретін брокераждық комиссиялардың жұмысын реттеу, қадағалау, тиісті оқыту семинарларын жүргізу арқылы бағыт беру. Қазір астың адалын таңдап, әрі қауіп төндірмейтін тағам тұтыну бақыт саналған заман. Бізден бір дерек. Ақмола облысында азық-түлік өнімдерін өндіретін 237 кәсіпорын бар. Биылдың өзінде аталған зауыт фабрикалар 212 миллион доллар шамасында өнім өндірген. Аймақта негізінен сүт, ет және ұн өнімдері шығарылады. Бірақ олардың сапасы қандай? Барлық талаптарға сай келе ме? Тақырыпты тілшіміз Дамир Берікұлы зерттеп көрді. Біз қазір Көкшетаудың орталық базарындамыз. Азық-түліктің қақ ортасындамыз, олардың қанша пайызы импорттық, қаншасы өзіміздің отандық өнім, оны дәл қазір сапасында қандай екенін бірге білетін боламыз. Базарда азық-түліктің түр-түрі самсап тұр, не қаласаңыз бәрі бар. Қағанымыз бұрынғыда емес, сөреде отандық өнімдер, оның ішінде жергілікті азық-түліктерді көбейе бастаған, дегенмен импорттық тауарларда жоқ емес. Мен сатып отырған жармалардың басым бөлігі жергілікті өнім, бірақ кейбір азық-түлікті көрші Ресейден де алдыртамыз. Ол енді өзіміздікі, өсімдік майы да отандық өнімдер. Ақмола облысы аграрлы аймақ болған соң, мұнда ауыл шаруашылығы өнімдерін өндіру жақсы дамыған. Өнім көлемі мен тауар түрлері де жыл санап көбейіп келеді. Мәселен, биыл облыста өткен жылмен салыстырғанда өсімдік майы 14, ұн 17, ал сары май 28%-ке көп өндірілген. Ал өңір тек өзін ғана емес, Астана қаласында азық-түлікпен қамтамасыз етіп отыр.
Одно из перспективных направлений. Бізде майлы дақылдарды өңдеу бір жылға қойылған. Май зауыттары көбейіп жатыр. Басқа да азық-түлік түрлерінің барлығы өзімізде өндіріледі. Ал азық-түліктердің сапасы қандай? Жыл басынан бері облыстық қоғам денсаулығын қорғау департаментінің жүргізген мониторинг нәтижесіне сүйенсек, 3000-нан астам азық-түлік түрлерінің 14% санитарлық талаптарға сай келмеген. Ал олардың басым бөлігі импорттық өнімдер екен. Доля несоответствующих. Талапқа сай келмейтін азық-түліктердің арасында жергілікті өнімнің үлесі 1,5% қана. Онда да көбінесе тауардың сапасы емес, қапталуы мен сыртында жазылған ақпараты дұрыс болмай жатады. Өрескел заң бұзушылықтар анықталған жоқ. Қорыта келе айтарымыз, нарықта шетелдік азық-түліктер баршылық. Олардан анықталып жатқан заң бұзушылықтар да көп. Ал таңдау өзіңізде. Дамир Берікұлы, Генис Шинкаренко, Көкшетаудан, хабар 24.